Мысық пен тышқан ежелден-ақ бір-біріне өш болыпты. Бір күні мысық іздеп барып тышқандарға: "Бұдан былай араздықты қоялық, тату-тәтті өмір сүрелік. Сол үшін біздің ауылға келіңдер. Құшақ жайып қарсы аламыз. Сый-сияпат көрсетеміз." Өтірік сөзді судай сапырып, тышқандардың делебесін қоздырған соң, мысық кетіп қалады. Тышқандар жиналады, өзара келіседі. Сонда мысықтың сөзіне елігіп алған жас тышқан: "Мысықтар жаулық райынан қайтып отыр. Расында да тату болғанымыз жөн, көңілін қалдырмай барайық" деп құлшынады. Тіскаккан кәрі тышқандар күмәндарын айтып: "Қойыңдар, әлі де артын күтіңдер. Мысықтардың алдарқатқан айласы шығар. Тіл алсаңдар бармаңдар" дейді. Жас тышқандар тыңдамайды. Қонақ болып, сый-сияпат көру үшін саусылдап мысықтың ауылына барады. Бұлардың алдынан қонаққа шақырып кеткен қара мысық шығады. "Қош келдіңдер, ағайындар. Мына үңгірге кіре беріңдер. Бұл біздің үйіміз" деп өзі бастайды. Тышқандардың бәрі кіріп болғаннан кейін мысық үңгірдің аузын бекітіп тастайды. Аңқаулар амалымызды асырдық деп тышқандарға шабуыл жасайды. Сол арада тышқандарды қырып салады. Ал кәрі тышқан аман қалады. Содан бері бәрі таппаған ақылды кәрі табады деген сөз қалыпты. Үлкенді тыңдаған ұтылмаса керек.